октагона. Боец из Кыргызстана. Ему 19 лет. Его рост 181 сантиметр. Его официальный вес 65 килограммов ровно. Боец вышел на бой с желтой карточкой. Он призер турнира Бишкека по боксу. Призер турнира Ворши по боксу. Призер Бишкека по кикбоксу. В его профессиональном рекорде один бой, одно поражение. Боец в синем углу октагона. On the blue corner. Эльчибек 17 килограмм. Внимание, его соперник, красы угол клетки. Бойцу 34 года, рост его 175 сантиметров, вес 63 килограмма ровно. Его профрекорд — одна победа при одном поражении. Он чемпион Таджикистана по карате, чемпион Москвы по карате, мастер спорта по карате, представляющий бойцовский клуб «Триумфайт», город Алматы, из Таджикистана, Фатан Камаретдин по прозвищу Камил Карате Хасана. Пожелаем спортсменам удачи. Формула боя 3 раунда по 5 минут. Ну а рефери в клетке — Телек Бабанов, Кыргызстан. Пойди на середину. Поприветствовали вы профессионалы. Правила знаете. Экипировку не трогаем, сетку не трогаем. Мои команды выполняются быстро и четко. По углам. Защищайтесь. Эльчибек Абдувалиев, Камаретдин Хасанов. Кештің 10-ші жекпе-жегі. Бірінші раунд. Барлығы дайын. Ойна, ойнмен, күлкі, күлкімен, бірақ шынменде бұл спортшылар 63 келі салмақ дәрежесінде айқасатын болады. Сол кетчвейтті өкінішке қарай Эльчибек Абдувалиев жасай алмаған екен, сары карточкамен бастайтын болады бұл жекпе-жекті. Демек, бұл минус бір ұпай деген сөз. Выше своего оппонента на 6 сантиметров. Эльчибек Абдувалиев, по прозвищу 17 килограмм. Возвращение после жуткой травмы руки, конечно же, для Камаретдина Хасанова. Шулы жекпе-жек деген, таулы жекпе-жек деген. И после поражения Эльчибека также. Бірден аяқты іске қоса бастады Камаретдин Хасанов. Каратеші болғаннан кейін аяқты жиі қолдануға тырысады әрине. Ал Абдувалиев қолдары ұзын, бойы ұзын. Соққы орнып қалды. Пропустил навстречу. Эльчибек. Узаққа дейін баратын сияқты. Но здесь стоит отметить, что Камаретдин Хасанов — это абсолютно не Агнур Кабулдаев, который будет бороться с Эльчибеком. Әлдеқайда денелі, стилі де тіпті басқа. Да. Абдувалиевке де бұл стиль жағу керек. Возможно, будет попроще в этом поединке Эльчибеку. Тағы да аяқпен жасалған соққы. Абдувалиевтен енді батыл қимылдар күтеміз. Охо, керемет. Қазірше бұл кетпейді. 17 келі. Джеб арқылы жақындай алмай жатыр. Тағы да Хасанов қашықтықтан қазір өте сауатты қимылдауда. Бір қызығы, бойы ұзын Абдувалиев кезінше қашықтықтан дұрыс жақсы қимылдау керек. Да, Абдувалиев, кажется, не совсем понимает, что ему нужно делать. Держать дистанцию, либо же сближаться. Ну там пропускает. Хотели к жене. И первую борьбу пошел Эльчибек. Гильотина, мойындық сывалды. Хасанов өте жинақы, салқынғанды. Абдувалиев не істейді. Керемет. Кеудеден асырып лақтырды, бірақ әлі бір басымдылық берген жоқ бұл тейкдаун оған. Пытается улучшить свою позицию Эльчибек. Алла. Хасанов не қолданады екен. Камиль Карате бұрын соңды өзінің күрес мәнерін көрсеткен емес бізге. Чему именно научили? Интересно. В клубе «Триумфайт». Торда қолданып аяққа тұрады қазір. Ал Абдувалиев әзірше
қарсыласын қадағалауда. Тағы да бір асырып лақтырмақшы болды кеудеде. Әдіше сауатты қорғануда. Белсенділік жоқ. Эфири. Жекпе-жек басын араласуда мүмкін бұлай жалғаса беретін болса. Тек қана дземен соққы жасауы мүмкіншілік бар екен. Бокспен айналысқан Елшібектің күрескені қызық екен енді. Өзінің мықты жағын қолдану керек қой. Қолысын бойысын неге соны? Не получается у Елшібека сейчас ударки. Бойшаң спортшының қашықтықта соққы жасап. Қарсыласына еш қиындық соққыларды дарту керек деген ой болған еді жекпе-жек қарсаңда. Бірақ қазір міне іс жүзінде барлығы басқаша болып отыр, иә? Медл кик Хасанова. Тағы да міне тәртіп жасалған соққы орнып қалды. Камиль Карате тейкдаун от Камиля. Енді Абдувалиев арқада жатып қорғанатын болады. Толқындыру әсін жасауға талпынады ма бұл жерде? Камиль Карате қолмен шүпірші әсін жасауға болады. Бірақ бұндай ой жоқ сияқты әзірше. Позицияны жақсартудың амалын дейді. Жалпы Халгард соққы жаудырушының ыңғайлы позиция. Но Камиль этого не делает. И даже не пытается улучшить эту позицию. Но нога захватить осталось у Камардина. Кумал, ойынды шығару керек. Макс Бахтан, уақыт деген жеткілікті. Бір минут бар. И необходимо бить сверху. Соққы жаудырады енді. Бір қолмен қарсыласын басынан итергенде дұрыс шығады бұл жерде. Бірақ Камиль Каратені қараңыздар. Қарсыласын қорға қарай. Ағыстырып апара жатыр. Американо! Қолға ұрту әдісі. Теперь я Камиль Джиу-Джитсу. Не получилось. Алай дегенмен. Греплингтің қырсығын толықтай меңгермеген байқалып отыр. Әдісті жасау кезінде қателік жіберді. Все-таки пока что Камиль остается Камилем Карате. Иә. Жақсы. Шабуыл бұл жерде. Тағы да Абдувалиев кеудеден асып. Подарил боковой контроль сейчас Елшібек. Дәл осындай позицияны раундтың соңында өзі сыйға тартып отыр. Өте эмоционалды жекпе-жек. Қазір раундтың соңында тек қана осы позицияны сақтап қалумен айналысатын болады әрине. Алғашқы раунд. Күресте басымдық бар сияқты Камиль Каратеде. Қазір сәл үзіліс спортшылар үшін жақсы мүмкіншілік. Жаттықтырушылары жекпе-жек барысына өзгеріс енгізуі қажет. Спортшылардың мәнеріне өзгеріс енгізуі қажет. Құнды тиісті нұсқамаларын жүзеге асыруға спортшылар екінші раундта тырысатын болады. Давайте поддержим бойцов. Алғашқы раундта басымдылық Камиль Каратеде оған сияқты. Ол көрінді бізге. Бұны енді төрешілер айта отыратын болады. Тағы да қашықтықтан шабуыл. Қорғанысқа келіп келген соққа. Абдувалиев батыл қимылдау керек. Қолмен соққылары мығым бұл жігіттің, ауыр соққылары. Сондықтан міне өзіне түсінгеннен кейін шабуылдай бастап, бірақ тым ашық қимылдайды. Хасанов өзінің жылдамдығын жақсы қолдануда. Жақындау керек. Абдувалиев керемет. Должен больше прессинговать Елшібек.
в этом раунде. Почему-то этого не делает он. Есть у него превосходство, конечно же, в ударной технике. Почему не пользуется? Не совсем, конечно же, я понимаю Эльчибека. Я колаях бой узнал, холдан алмай жер азыше. Бұл жерде керсінше антропометрилік басындылық кемшілік кайналы отырлы. Хасанов әлі қайда жинақы, міне, осында шабында жақсы индастыруда, ау, әбден ұршасы жетпеген Абдубалиев қазір ашық төбелеске кіруге де жақын сияқты. Эмоционалық түрде тұрақсыз екен байқап қалдық. Ол кейік, гейм планды қазір Хасанов. Жақсы орындауда. Игер, осында ем планмен шықса әрине, е? Камиль пособрани, конечно же, своего оппонента. Не, тағы да соқысында арталды. Алиғайда денелі әрине. Но нет серийных атак вообще со стороны не Хасанова, не Абдувалиева. Енді бұл жерде мүдделер қарама-қайшы ғой. Хасановқа комбинациялар керек жоқ. Жақындаудың қажет жоқ. Абдувалиевка керісінше, бұндай бір-бір соққы жасаудың түкке қажет жоқ. Ол қашықтықтан сериямен шабылдау керек, қол ұзындығы оған мүмкіншілік береді. Бірақ мен әлі жүзеге асыра алмай жүр. Сағат неше болды? Бір жақ асық бар жатқан шығар енді. Шаруалары бар ма басқа? Қайта-қайта. Уақытты сұрай бастады ғой. Тағы да шабуыл керек, қазір Тілек Бапанов жігіттерге ескерту береді. Жоқ, бұл жерде қорғанысқа келіп деген соққы, Камиль Карате. Еще один удар в защиту. Абдувалиевтен күтеміз. Осы жігіт шабуылдай ма деп үміттеніп едік. Осы жігіт қысым көрсетеді ма? Тағы да пропустил. Удар от Камиля. Күрес көрінген сияқты, бұл жерде Камиль Карате. Күресте басымдық бар сияқты болып көрінді. Все-таки чувствуется каратистская школа. Қаттырақ, естілмей жатыр. Қазақстан алға деп қой. Хасанов. Бір жарым минуттай уақыт бар. Абдувалиев тым жылдам. Камариддинді қазір тоқтата алмай жүр бір жерде. Бір тұста тоқтата алып соққы жасамақшы ой бар. Қарсыласының артынан жүгіріп. Жүгіріп. Міне. Это был жесткий удар. Ауыр соққы шынымен де. Как говорил Дамир Долинов, старый, но мощный. Камиль Карате. Соңғы бір минут. Етарда. Олмен жасалған соққы. Қарсыласының артына жүгіріп жүруге мәжбір. Елчібек. Қасановтың дәл тиген соққысы. Керемет. Но вторым номером получается у Камиля работать намного лучше. Иә. Қарсыласына ұмтылған кезде ашық қалады әрдайым. Абдувалиев соны Хасанов өте жақсы қолдануда. 15 секунд. Раундтың аяқталуына да сәл уақыт қалды. Абдувалиев енді бір шара қолдану керек. Бұлай жүре беруге болмайды. Тағы да қашықтықты. Шабуыл, бірақ бұл жолы да дәл тиген жоқ. Хасанов тағы да шабуылды Абдувалиев бастаған сияқты болып көрінеді, бірақ Хасановтың соққысымен аяқталады әрдайым.
Екі раунд бойы басымдылық Камариддин Хасановтың қолында болды. Сондықтан қазір үшінші раундта Эльчибек Абдувалиев. Внимание, третий заключительный раунд. Бұл раундта тек қана мезімнен бұрын жеңіс құтқарады бұл спортшыны. Поддержите дух наших бойцов. Баталмай жүр тағы да бір-біріне. Камиль түсінікті енді. Қарымтасы. Вот это проход. Вот это тейкдаун. Камиль өзерімен өзге біретті көмелаған кезі. Шемен ек, представляешь, будет сейчас. Ау керек болса, қазір тіпті. Нортен Саус Чок. Қоқындыру әсін қолдан мүмкін жоқ. Иықпен қазір қасыласының мойына қысым көрсетуде. Камариддин Хасанов. Бірақ онда ойдан бастады. Қазір мене шынтақпен соққы жаудыруды. Сайт контрол. Камиль Каратенің орындауында. Алла, Абдувалиев. Дәрменсіз. Партерде. Тағы да. Сол позицияға келіп отырмыз. Бірақ бұл жерде мойынды қысып алған жоқ. Камариддин Хасанов. Земен. Басқа соққы жасап отырды. Енді шарасыдан қазір ереже бұза бастады. Эльчибек. Иә. Тіпті саналы түрде жасап жатқан сияқты. Да, здесь нанес удар коленом в голову. Желкеден ұрды, демен бастан ұрып жатыр қазір. Түсінікті бұл соққының салмағы жоқ екен, бірақ қалдегімен. Ережені бұзбай айқасу керек қой. Ну, кажется, рефери должен уже вмешаться. Ничего абсолютно не происходит вот в этой позиции. Yeah. Ни ударов со стороны Камиля, ни улучшения позиции, ни выхода на болевой прием, либо удушающий. Чувствуется отсутствие опыта у Эльчибека. Камиль не самый, наверное, мощный грэпплер, да? Но причем есть преимущество в росте и в весе в любом случае, потому что не уложился вес Эльчибек. Мы не только снимаем, но и смотрим этот поединок и комментируем. Не так, да. Ішке жасалған соққы, партерде керемет қадағалау қазір. Ал бұл енді шоу элементтері. Кім болмаса былай көрерменді таңғалдырайын деген ғой. Ну, это, конечно, самое интересное было за весь поединок. Конечно, что на самом деле? Были и хайлайты, были лучшие моменты. Әсіресе, айналып барып тепкені бар. Увидел достаточно своих попалов. Где возвращает бойцов в стойку. Арена ішінде біраз жанкүйер бар енді Камиль Каратен. Балуан шолақ арена қазір аренаны аспанға көтерді тәжік жанкүйерлері. Абдувалиев алғашқы раундтан кейін ақ шаршап қалған сияқты. Іс қимылынан байқалып тұр. Қолдары өте ауыр. Жүріс тұрысынан да байқауға, қимылынан да байқауға болады. Бұндай шоу элементтер қызық қой, бірақ шоуды төбелеспен көрсетсе. Бұл жағынан кішкен ауызда отыр. О, демен қарсы алды Эльчибек, бірақ... Я теперь не Камиль Карата, я теперь Камиль Вольник, да? Камиль Крес. Камиль Крес, все. Резабек так, знаешь, поспособствовал. Мотивацию надо поднять. Сказал как-то себе Камиль Каратэ. Решил начать бороться. Минута остается. А когда же это пазар? Аяғын қарсыласын іліп алып, свип жасамақшы. Абдувалиев, бірақ желкемен торға тіреліп жатып. Әдіс жасау қиын. Ну, мало времени дает, конечно, жрефе Камилю в партере. Ну и понятно, потому что после прохода, после броска мало что делает дальше Камиль, к сожалению. 40 секунд тай уақытымыз бар. Соңғы шабылдарды кім ұйымдастырады? Аяқпен жасалған соққы. Абдувалиев ерік жігерін бір қолға жинап барып шабылдау керек, бірақ тағы да тейкдаун. Крис әбден қарсыласына мүмкіншілік бермей қойды. Абдувалиев амалсыздан міне тек қана осындай соққылармен ғана қанағаттануға мәжбүр. 30 секунд окончания поединка.
извиняюсь, 15 даже остается. Эльчебек қазір айтып жатыр, қолын Кимура қалды, бірақ қарсыласын Фулманта отырғанда Кимура қалу екі талай, алғаның өзінде де бұның түк пайдасы жоқ. Әсіресе соңғы секундтарда осылайша жекпе-жек аяқталды. Камалиддин Хасанов, Абдуалиев, Эльчебек арасындағы жекпе-жек осымен тарих. Ал біз жеңімпазды атаған сәттіктен сөздерінде түсініп отырған боласыздар. Камиль Карате кезекті жеңісіне қол жеткізіп отыр. Уважаемые дамы и господа, прежде чем обратимся к судейским запискам, давайте поаплодируем спортсменам за этот великолепный бой. Итак, внимание. Этот поединок продлился все три раунда. По итогам трех раундов единогласным решением судей победу одержал спортсмен из красного угла октагона. Камиль, он же Камиль Карате Хасанов, Таджикистан.